Пәкістанның шығысындағы Лахор қаласында полицейлер мен жергілікті діни қозғалыс Минхаджул Құран мүшелерінің арасында болған қақтығыстан 8 адам қаза тапты. Тағы 80 түрлі дене жарақатын алды. Оқиға тәртіп сақшылары қозғалыс мүшелерінің кеңсесін тексеріп жатқан кезінде болды. Ондағылар полицейлерге таш шалдырғандықтан сақшылар көзден жас ағызатын газ бен күш қолдануға мәжбүр болған. Жалпы аталған ұйымның басшысы Тахир Уль-Кадри Пәкістанды демократиялық республикаға айналдыру мақсатында әрекет етеді. Былтыр қаңтар айында ол Исламабад орталығында 50 мыңға жуық жақтастарын жинап, парламентті таратып, жемқорлық және лаңкестікпен күресетін реформа жасауды талап еткен болатын.